Жұлдызай, шақырған себебім, ел жұрттың барлығы Инстаграмды қолданып, үлкен үлкен тірліктер жасап жатыр ғой. Сол екеуміз қосылып, біз де бірдеңе жасайық, қолымыздан келеді ғой, кімнен қай жеріміз кем. Мысалға қарашы, енді өзімізбен замандас Дәулеттенді қара, Айнұрды қара, Турцияда өмір сүріп жатыр. Қай жеріміз кеп біздің? Кем емеспіз, иә, кем. Жасайық та. Жасайық, бірақ не ғой, оған ақша керек қой, балалар. Енді, Жұлдызай, енді ақ пен қара кітап сатылды, біраз 2-3 жылдан бері жинаған ақшаларым бар. А, енді соны шығарайын. Шығар. Міне, Жұлдызай, 20 000 теңге бар менде. Сенде де бар шығар енді, біраз жасаған жарнамаларың бар. А, менде де бар, иә, жинаған бар ғой, неғып жоқ, құдайға шүкір, жинап жатырмыз ғой. Міне, менде 10 500 теңге бар. О, болды ғой, міне, 30 500 теңге. Ой, осы елдер нөлден ақ бастап жатыр ғой. Иә. Я, оның қасында 30 500 деген Әжептәуір, иә. Мен да бай болгом, чоң болгом, чөнтөккө акча жык толгон, жаным.